Hey, selam dostlar. Şimdi ben Miko. Ana tablet bastan ana ses çıktı o cits. Takıyoruz. Sanki bak. Biz ne gördük ya? Бедная очень рада. Babişla ne koptumuz, tankı koptumuz. Nandi puşka bulduk. Bir puşka buldu, ato iki puşka bulduk. O tankı puşka bulduk. Onu atıp bir жерде. Мен мына екі колонканы ойладым мен мына екі колонкаға былай вирус паразит болмай ана просто мына tablet қойдық міне ортада жатыр мен сол былай сол паразит қой басқа паразит денесі де бүйдейді сол отыр чо болды папаша от сегізде шыққан камерада жазып айтты от папаша сен де мен каналға тіркелдір лайк басдар күнде видео шығамын сен де мен Мико болды пока